Решетников тарот пасындалтым шивар, Иван Солардың енкен жесі. Қаз қалпына түсіп, қылмысқа қайты бармас үшін пробация қызметі, оны жеті назар қалып, дұрыс жолға түсіне көмек беруде. Решетников Иван Александрович деген 2001 жылы туған. Сол аталған сотталушы есепке қойылды. 2018 жылдың тамыз айында қойылды. Жекешелендіру құжаты болмағандықтан оны біз көші-қон қызметіне жолдадық құжаттандыру үшін. Аталған сотталушы тізім бойынша пробация қызметкерлерімен барлық тізімге тізім бойынша барлық құжаттарды біз жинап бірге қабылдап, бүгінгі күні көші-қон қызметіне тапсырылды барлық құжаттары. Иван түгілі оның туыстары да, яғни ата-анасы мен бауырлары да азаматтықсыз өңірде тұрып келетін көрінеді. Пробация қызметінің көмегімен Иванның арқасында оларды Қазақстан Республикасының азаматтығына қол жеткізбек. Пробация мне помогла получить удостоверение. Пробация қызметкері жеке куәлік алуыма көмектесті. Енді олар маған бос жұмыс орындарын ұсынуда. Алдымен автомеханик мамандығын игеріп алуым қажет екен. Мамандықты игеремде дұрыс жолға түсіп жұмыс істей бастаймын. Осылайша бұл аудандық көші-қон полициясы пробация қызметінің көмегімен 3 сотталғанды құжаттандырған. Аудандағы әріптестермен тығыз қарым-қатынасты орнатқан көші-қон полициясының қызметкерлері өзара бірігу арқылы күндізгі және кешкі рейдтерге бірге шығып тұрамыз дейді. Решетников Иван жөндегі жаңағы мынау ақырғы олар осы өткен жұма күні бізге құжаттарын өткізді. Құжаттар түгел. Енді дер кезінде ондай категориялы адамдар дер кезінде құжатын тапса алмайтындары тізімді біз береміз ғой құжатты тапсыруға. Соның ішінде мысалы керекті құжаттарды жинауға болар. Соларды жинамай көп жүріп алады. Біріншіден өз салдықтарынан ба, өз кінәлерінен көбіне жүріп алады құжатты дер кезінде әкеп тапсыра алмайды. Жалпы аудан бойынша әлде азаматтығы жоқ 7-8 адам бар. Бүгінде олардың барлығы керекті құжаттарын жинақтау үстінде. Аудандық көші-қон полициясының айтуынша, құжаттарды жинақтаудың мерзімі азаматтығы жоқ жандардың туған елінен алдыратын анықтамалардың жеткізіліміне байланысты. Айгүл Бекетқызы, Дархан Сағын, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат.